Солтүстік Қазақстан облысында Молдова және Грузин этномәдени орталықтары ашылды. Бұл туралы облыстық ассамблеяның кезекті сессиясында хабарланды. Жиын барысында бір жылда атқарылған жұмыстар сараланып, меже міндеттер пысықталды. Өңірде бейбітшілік пен келісім жол картасы жобасы аясында 50-ге жуық шара ұйымдастырылған. Атап айту керек, достық пен бірлік институты Ресейдің Түмен, Омбы, Қорған облыстарымен өзара әріптестік жөнінде келісім орнатты. Жиын соңында бірқатар азамат мерейтойлық медальдармен марапатталды. Біз Қазақстанда тұрамыз. Біздің бірлігіміз, ынтымағымыз өте жарасқан еліміз. Мәңгілік еліміздің тұғыры мықты болсын. Ол үшін біз ұрпақтарымызға білім беріп, тәрбиені сусындату керек. Сол кезде біздің тіліміз де, дініміз де мәңгілік бұқпалары анық.